менің жаттығу жасау кестемнен деректер сұрау скриптерін жазуды жалғастырайық бізге жаттығудың әр түрін жасау кезінде жағылған калорияның жалпы санын санауға жеттелік. бұл ақпаратты алдыңғы видеосабақтарда қарастырған жиынтық функциясымен дерекқордан ала аламыз сонымен әдеттегідей селектен бастаймыз жаттығу түрлері сақталған баған және сам жиынтық функциясының көмегімен калория бағанының жалпы санын фром сөзімен эxeрciз локс кестемізден сұраймыз оның үстіне әрине группай кілт сөзімен сұраған тайп бағаны бойынша топтауға жет. міне жаттығудың әр түрін жасау кезінде жағылған калорияның жалпы санын санадық нәтижеде көріп тұрғандарыңыздай калориялардың жалпы саны көрсетілген баған сам жақшаның ішінде калорис деп аталып тұр ал егер бізге бұл бағанға басқа атау беру қажеттілігі пайда болса ше ол үшін скриптімізді s кілт сөзіне жаңа атауды қосып өңдеуімізге болады бұл нәтижеде алған ақпаратты жақсырақ түсінуге және алдағы уақытта талқылайтын функционалға қажет болады енді маған дерек қордан жалпы саны жүз елуден артық калория жұмсалған жаттығу түрлері туралы дерек қажет болып тұр деп елестетейік бірден ур кілт сөзімен жүз көп калория жағылатын бағандарды көрсет деп бұйыру ойымызға келеді алайда нәтижеде тек би жаттығулары қалғандығын ал велосипед тебуді дерекқор бізге қайтармағанын байқаймыз бұған себеп уеркалд сөз ақпаратты іріктеуге жалпы санын санауға дейінгі калория бағандағы мәндерді пайдаланады және би жаттығулары кестенің ішіндегі жүз елуден артық калория шамасы бар жалғыз жаттығу түрі жоғарыда айтып өткендей маған дерекқордан жалпы саны 150-ден артық калория жұмсалған жаттығу түрлері туралы дерек керек бұл мақсатымыз үшін «having» кілт сөзін қолдануға болады ол үшін «where» кілт сөзін алып тастайық және группайдан кейін «having» кілт сөзіне жиынтық функциясының нәтиже бағанын 150-ден артық деп кодымызды өңдейміз керемет нәтижесінде велосипед тебу да пайда болды себебі жоғарыдағы дерекке қарасаңыздар би және велосипедтеп тебу жаттығулары кезінде жалпы саны жүз елуден артық калория жағылғаны байқалады соңғы екі сұрау кодымыздың айырмашылығы бар екендігін байқасаңыздар да олардың талаптарын шатастырып алу оңай біз «having» кілт сөзін топталған бағандардың мәніне қолданамыз ал where болса тек жеке мәндер бойынша деректі іріктейді топталған ақпаратқа кез келген жиынтық функцияларын пайдалана аламыз сондықтан келесі мысалға көшейік әр жаттығы түрін жасаудағы жұмсалған орташа калория мөлшері елуден артық болатын деректі сұрайық ол үшін орташа мәнді есептейтін жиынтық функциясының нәтижесін іріктеуге қосамыз талапқа көп жаттығу түрлері сай келеді екен сол себепті талабымызды арттырайық мысалы 100 калория делік ал енді жетпіске өзгертейік өте жақсы осылай түрлі талаптармен сұрау скриптін өзгерту арқылы түрлі ақпаратты алуға болады екен ендеше тағы бір қызық көрсетейін сұрау кодымда каунт жиынтық функциясын қолданып көрейік сонымен «Select», «Type», «Count All», from exercise logs. group by type және having кілт сөзіне count all бағаны екіден артық деген талапты жазайық бұл кодтың нәтижесі кестеде екі реттен артық жазбасы бар жаттығы түрлерін қайтарады олар билеу велосипед тебу және ағашқа өрмелеу әрине бұлар менің код жазудан кейінгі сүйікті қызығышылықтарым қой. сонымен Having кілт сөзімен таныс болдыңыздар есіңізде болсын жиынтық функциясын пайдаланғанда having мен Where функционалдарын шатастырып алу оңай сол себепті сұралған ақпараттың талабына қайсысы сай келетіндігін жақсылап ойлануға кеңес беремін назарыңызға рахмет